жамбыл жабаевтың зілдібұйрық өлеңі 1916 жылғы тарихи оқиғаның негізінде шығарылған қазақ халқының ұлы перзенті жыр жамбыл атамыз бұл өлеңінде николай екінші патшаның мың жылғы жиырма бесінші маусымдағы реквизициялау туралы жарлығы тікелей себеп болған тарихи оқиғаны қалтқысыз жеткізеді жамбыл бұл тарихи оқиғаның саналы куәгері болғандықтан қойдай шулаған халықтың сол кездегі аянышты жай күйін жеткізіп шындықты баяндайды патшаның қазақ даласындағы отыз бір мен он жастағы ер азаматтарды тыл жұмысына тарту туралы жарлығы қарапайым халыққа төбелеріне жай түскенде әсіретті. етті Вернайдан келген бұйрықтың зілді болғаны сонша халық суық хабарды естігелі күндіз ұйқыдан түнде күлкіден айырылып еңіреп жылаумен болды сонда кен бір шалдар қырсаң да баламызды бермейміз деп приставқа қарсы шығады ер азаматтар да патша жарлығына көнбейтіндерін айтып приставқа қарсы шыққандарды есіне сақтап қағазға жазып алады да оларды күшпен алып кету үшін қазақ даласына солдаттарын жібереді ол күн ыстық қайнап тұрған саршы саршатамыз ораза кезі болатын ал бастарына күн туған қара халық қарғалы өзеннің бойында паналап оразасын судың жағасында ашуға мәжбүр болады бірақ басшылары тағат алмаған соң өзен бойына жиылған жұрт дағдарып жанталаса бастайды мұндайға дайын болмаған халық ол кезде қалай әрекет ету керектігін де білмейді дегенмен көп ұзамай қайнап тұрған саршытамыздың ыстығында өзен бойына жиналған жігіттер жігіттерді патша әскері алдарына салып алып айдап әкетеді осылайша майдан жұмысына бармаймыз деп қарсы шыққан қазақ қырғыз азаматтары соры қайнап абақтыға қамалады патшаның сұсты әскері қамалғандарды тірідей әбден қинайды ал ол кезде сырттағы ел не болғанын білмей енді қайтеміз деп шандарын шөберекке түйіп отырды сонда губернатор жайлауда ту көтеріп шыққан кім деп сұрағанда ешқайсысы айтпаған соң жандаралдың өзі тұрып көтерілісті бекболаттың бастағанын айтады содан кейін биліктегілер ұлт азаттық көтеріліс ұйымдастырғаны үшін оны тарға асу туралы бұйрық шығарды артынан ол тізімге қалийқұл байбосын есімді ел батырлары қоса кетеді бұйрық орындаушылар болса үндеріңді шығармаңдар өңкей надандар мұнан былай сөйлемей ауызды жабыңдар деп абақтыға қамалғандарды арбаға салып дарға суға кетеді ал қамаудағы тұтқындарды босатып алмақшы болған таяқ астында қалды алмақшы болғанда таяқ астында қалды сонда патша әскері жәнібек есімді қажының мешітін қамап алғанды